Қытай компаниясы ақышқа салған санкцияларды айналып өтуге мүмкіндік беретін құпия желі құрып жатыр. Жаңа жүйе чип өндіру ісіне жауап береді. Бұл туралы Bloomberg агенттігі жазды. Жартылай өткізгіш өндіретін қолдау мақсатында ресми Бейжің 30 миллиард доллар бөлмек. Осының алдында ақ үй өзі сенімсіз деп санаған кейбір елдердегі озық технологияның дамуын тежеу үшін чиптер экспортына қатаң шектеу енгізген болатын. Қытай билігі бұл дүниежүзілік сауда ұйымының ережесін бұзады деп қарсылық білдірді. Шектеулерден ақыштың өзі де зардап шекті. Бірқатар компанияның акциясы құлдырады. McKinsey консалтинг компаниясының есебіне сүйенсек, 2030 жылға қарай чип сатудан 1 триллион доллар түсуі мүмкін. Өйткені әлем бойынша электроника қарқынды дамуда. Әлемдегі чиптердің 60% Тайвань өндіреді, ал ақыштың үлесі 12%.